Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бүгінгі бағдарламада менің 30-шы мамыр күні өтетін жеке ән кешімнің дайындығы туралы айтатын боламын. Телефон сөндірілді ба? Ендеше бастаймыз, қымбатты көрермен. Арма ағайын ардақты ақпарат беретін жан-жақты хабар арнасында хабарлы аяқ бағдарламасы басталды. Біз іске кірістік. Руслантай, бүгін бейсенбінің кеші, бүгінгі кешті әсерлі әзілге толы бір жүрекпен жылы өткізуге бел байлайық. Бел байлайық. Көрерменге жеткізер қандай жаңалықтарымыз бар? Жаңалықтар легі Аман Мырза былай. Семей тұрғындары өз қалаларының көркеюіне қатысты пікір кеңес айтуға мүмкіндік алды. Басшылық осы күнге дейін идея таппай осындай шешімге келген сияқты. Бәлкім, бәлкім. Астанада қоғамдық көлік көбейіп келе жатыр, жұмысқа кешігудің бір сылтауы азайды. Немесе, Руслантай, махаббат аялдамасы азаятын секілді. Себебі енді аялдамада тұрсатын жастардың саны төмендеп кетпесе екен. Төмендеп кетпесе екен, Аман Мырза, иә. 25-ші сәуір ресми пингвиндер күні. Антарктидада да бір керемет банкет болып жатқан шығар, Аман Мырза. Жалпы, пингвиндер сау кезінде де бүйтіп қисай жүреді ғой. Сондықтан да қадірлі көрермен, жаңалықтар легі осындай. Дәл қазір теледидар алдында жұмыстарыңызды аяқтап, бір шәугім шайларыңызды ішіп, хабар арнасын қосып отырсаңыздар, қадірлі қонағымызды қарсы алайық. Бүгін біздің төрімізде Қазақстанның мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері, әнші Өмірқұл Айниязовқа құрметтеріңіз. Рахмет! Қош келдіңіз, жайғаса қалыңыз, төрімізде табылыңыз. Қымбатты көрермен, байқасаңыздар, Өмірқұл Мырзаның орындайтын әндерінде бір ерекше рух жатады, иә? Делебең қозып, бірге билегін келіп, бір жаққа жүріп кеткін келіп тұрады. Осындай әндерді қайдан іздеп табыласыз? Бұлай айтқан кезде, Аман, сен дұрыс айтып отырсың, өйткені менің репертуарымнан жалпы ұйымдастырушылар жағы болсын, мүмкін бір жерге шақыратындар болсын, менен жалпы осы рухты термелерді және патриоттық әндерді, ел жер туралы әндерді көп адам іздейді. Сондықтан менің жалпы табиғатым осы характерде болу керек. Өйткені мен көп лирикалық әндерді жақсы көріп орындаймын, бірақ алға көбісі шыққан жоқ. Соңғы уақыттар осы бір шәугім шай ғана халықтың бір ерекше махаббатына бөленді. А негізінен менің халықтың көңілінен шыққан әндердің барлығы рухты әндер деп айтуға болады. Сондықтан рухың бір оянып, кімді тыңдаймын, кімді тыңдап жолға шығуға болады десек, Өмірқұл Айниязовты жақсылап көлікте қосып қоюыңызға болады. Рахмет. Және оған еш өкінбейтіндеріңізге мен кәміл сенемін. Бір шәугім шайды айтқан кезде сізге тай сыйлапты деген сөз бар. Қалай болды, қайда болды? Бірден тайдан бастаймыз ба? Иә. Руслан Тай ғой. Ол, иә, Руслан Тайды көріп жүрім, хабарлай бағдарламасымен. Тай туралы сұрап жатқанда айтып жатқан. Сондықтан өте қуаныштымын Руслан сенімен кездескеніме. Ол Русланмен кездескеніне қуанған адам бірінші адам. Ол тай туралы естігендеріңіз рас, неге десеңіздер, мынандай жағдай болды. Карантин уақыты болған. Мен бір үйге тойға бардым. Енді үлкен ауқатты адамдардың тойы екен. Жоғарғы этажының өз бір ресторан сияқты екен да. Сосын мен бір екі әнімді орындап, бір шәугім шайды орындап, лестницамен төмен түсіп баратын да. Сол кезде үлкендеу кісі 70-тен асқан, ата дейміз ба, аға дейміз ба, енді қазіргі Сәбит деген аға екен. Екеуміз қарсы келе жатқан кезде осы қолымнан бүйтіп ұстады да, бір минутқа бола ма деп бүйтіп, кері қарай қайтадан көтерді да мені. Сосын енді үлкен кісі болғаннан, иә, жақсы жақсы деп әңгіме айтып едім. Өмірқұл, енді сен мені танымайсың деді. Ол даладан келді, бір шәугім шайды сырттан естіген болу керек. Бірақ мен сенің әніңді жақсы көремін.
мен бір шәугімше далада жүріп қалдым. Тағы бір рет орында да, сосын менің қазендіма келіп бір тай алып кетерсін деп. Сөйтіп кетіп қалды да. Сосын енді аға айтып тұрғасын, бір жағынан тайды да қимадық. Әлі тамада, тамада да әлі тос бере қоймаған екен. Артынан барып, аға бір шәугімше тағы сұрап атыр деп едім. Болды, болды, өмеке қайтадан айтайық онда деп. Сәбит ағамыз қайтадан сұрап жатыр деп, сол жерде бір шәугімше тағы орындадық. Сөйтіп кетіп қалдым. Ертеңіне ол кісі өзі іздеп, баласы маған звондап, кеше папам айтқан екен, тайды алып кетіңіз деп. Өздері айтып, мен барып сол тайды әлі күнге дейін бағып жүрмін. Қазір менің инстаграмым қарасаңыздар, алау деген қазір айғыр ат бағып жүрмін. Сол Сәбит ағамның берген тайы қазір үлкен айғыр болды. Тамаша. Руслан тай, қазақта жақсы сөз бар ғой, айғыр құтырса ат болады, ат құтырса ет болады. Айғыр әлі. Жоқ. Өйткені инстаграм әлеуметтік желіңізді қарап отырған кезде бір ет салып жатасыз. Иә. Біз алаудың тағдырына алаңдап отырамыз. Жоқ, алау біздің қазақтарым бар ғой, жағы алғашқы келген мал болғаннан кейін сол кезден өзім ырымдағанмын, айғыр қыламыз, алдына бие қоямыз деп. Қазір алдында 4-5 биесі бар, өзінің бір үйірі бар, үйірі бар, иә. Тамаша. Шүкір. Қымбатты көрермен, Өмірқұл мырза хабарлайық бағдарламасында бір жақсы жаңалығымен келіп отыр. 30-шы мамырда 2024 жылы Алматы қаласында Республика сарайында нағыз қазақтың ұлымын атты өзінің жеке шығармашылық кешін сіздерге ұсынбақ. Осы жаңалықты жеткізуге хабарлайық бағдарламасының төрінен арнайы келіп сіздерге осы бір жаңалықты жеткізсем деп отыр. Рахмет. Бірінші кезекте жаңағы нағыз қазақтың ұлымын деп атауын қойыпсыз. Себебі? Бұл ән халыққа таныс деп ойлаймын. Менің соңғы жылдар орындаған әнім нағыз қазақтың ұлымын деп. Өйткені бұл ән маған арналып жазылған еді. Ән шығарған өзімнің інім Жарасқан Төлебай деген жігіт. Сөзін өздеріңізге белгілі ақын Балғынбек Имашев жазған. Бұл ән өзіме пішіліп, өзіме арналып жазылған ән болғандықтан. Оны Балғынбек мырза Қазақстанда жүріп жазды ғой, иә? Осында жүріп жазды. Сондықтан өзіме арналып жазылған ән болғаннан кейін неге қоймасқа деген шешімге келдім. Аз аңдатпа болсын, концертте қандай қызықтар болады? Концертте жақсы әндер, бір жаңағы жарнамада да айтып жүрмін, өздеріңізге таныс әндерді біз орындамасақ болмайды. Менен күтетін әндер бар және тың дүниелер бар. Және толықтай айтып кететін болсақ, Алматы облысы Сүйінбай атындағы филармониясы өнер көрсететін болады. Бишілеріміз бізде Алтынай би ансамблі, Салтанат би ансамблі, Үшқоңыр би ансамблі, Құлансаз ансамблі, Сазген Үшқоңыр ансамбльдері мен сүйемел дейтін болады. Достар ансамбль, бэнд бізбен жұмыс істейтін болады. Сондықтан сахна толып көңілді болады. Бұлардың барлығы менің биімен көркемдейді және мен сүйемел дейтін топтар. Және өзіміздің ініміз Төреғали Төрәлі және Алатау және мен шәкірттерім өнер көрсететін болады. Концертіңіздің сәтті өтуіне тілекшіміз. Ой, рахмет. Себебі бірнеше жылдар бойы жоспарлап жүрдіңіз. Иә. Жаңағы карантинге кезгеп қалды, сондай-сондай қателеспесем бір сәттер болып кетті. 2020 жылы қоюды ойластырдыңыз. Негізі мен 2020 жылы Алматы аренада қоям ба деген қатты шабыт болған. Біз 15 жылы Дворец Республикада бердік. 17 жылы Конгресс холда Астанада бердік. Содан кейін Талдықорғанда біз жабық стадионда 5000 адамға концерт бердік. Сол арқамен, сол шабытпенен біз Алматы аренада қояйық деген үлкен бір жоспар болған. Оған өкінішке орай сол кезде індет келді де біздің кішкене неміз, арқамыз кішкене неғып қалды. Енді одан кейін шабыт кішкене түсіңкіреп кетті. Одан кейін 21 жылдан кейін мен қызды болдым, о мен жүрдім, одан кейін келінді болдым, одан кейін ұлды болдым деген сияқты семьялық бір қуаныштар болды, оның бәріне дайындық керек болды, сонымен кішкене ұзап кетті. Биыл енді сәті келіп тұр ғой деп ойлаймын, бұйырса жақсы концерт болады деп ойлаймын. Сіздің дуэттеріңізге, жалпы репертуарыңызға қарасам, өте аз адамдармен, аз өнерпаздармен дуэт айтқансыз. Төреғали Төрәлі, ағайындылар. Өте аз. Өте аз. Енді бір нәрсе, мысалы 30-шы мамыр күні өтейін деп отырған концертте осы олқылықтың орны тола ма? Сізбен дуэт айтатын жас жұлдыздар бола ма? Дуэт айтамыз деп айтатын жастар көп болады, бірақ көбіне осы
уақыт жағынан ба, өз бір әннің де бір сәті келетін уақыттар болады. Енді Төреш екеуміз өзіміздің бұрыннан менің репертуарымдағы Байтақ елді орындайтын боламыз. Сосын ағайындылармен ол жақында жазылған Ағайындар-ай деген ән. Оны да біз бірге орындайтын боламыз. Одан кейін Есенгелді Ырза деген досым, мынау Абай атындағы опера балет театрының әншісі, сол досымменен Қазақтың Япурайын бірге орындасақ деген ойымыз бар. Және төртінші дуэт бар, Алатау серілерменен бірге жазылып жатыр, бұйырса ол дуэтте жігіттермен сәтті шығады-ау деген ойдамыз. Сондай бір төрт дуэт жоспарланған әзірше. Қазір жастардың жүрегін жаулап жүрген жас орындаушылар, жас әншілер өте көп. Солар тыңдайсыз ба, Өмір құлаға? Жас әншілерді. Енді қазір 3-4 бала бар, өзім естіп жүретін. Солардың әндерін шатыстырсам да, әйтеуір сұрап, қайта-қайта сұрап отырамын. Менің балалар, жас балалар менің қасымда көмекші болып, машина тізгіндеп жүреді. Сол балалар қойып отқан кезде, мынау кімет деп сұрақ қоятын бар. Жақсы. Олай болса, бізде бір ой келді. Жас әншілердің өлең шумақтары шығады экранға. Кімдікі екенін табу керексіз ғой. Ендеше қымбатты көрермен, біз Өмірқұл мырза қаншалықты жастарға жақын, бірге білейік, көрейік. Тексер көрейік. Өмірқұлға көрейік. Ең бірінші өлең шумақтары экранда. Дауыстап оқып, кейін көрейік кімдіктен. Желбірет көк туда деген не ғой? Ирина Қайратова. Дұрыс. Олай болса, екінші өлең шумақтары. Келмей ме қасынан табылғын, күлкін көруге зарым, мін көрінбей кетер дегені ол. Садрадиннің сөзі шығар. Садрадин, дұрыс па? Жоқ, дұрыс емес. Ғазиз хан, келесі өлең шумақтары. Маған бір оны. Маған бер оны. Жылтып аламын. Маған бер оны, жуатып аламын. Қадірлі, қабірге дейін, батып кетем сені көрсем, жүрегімнің түбіне. На, не алмайды екен. Қара кесек деп көрсет. Қара кесек. Дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс, екі да бір. Қошеметте қояқ. Қошеметте қояқ. Керемет. Келесі өлең шумақтары. Махаббатпен ойнама сен. Жасырек. Жасырек. Кім ғой Абдулиннің? Махаббатпен ойнама сен. Келесі өлең шумақтары. Өзіңді ойлай берем. Өзіңді ойлай берем. Айға қарап. Да? Солай ма? Өзіңді. Дұрыс жауабы? Садрадин, по-моему. Әрине. Керемет. Төрт дұрыс, бір қате. Жастар танитын болып тұрсыз ғой, Нұрқұла. Келесі өлең шумақтары. Мейлі мейлі жауап берсін жауында, мейлі мейлі жауап берсін дауылдар. Бақтың кешсең сенің болын жанында, мейлі мейлі жауында, мейлі мейлі жауап берсін дауылдар. Бақтың кешсең. Серік Ибрагим. Әрине дұрыс, керемет. Келесі өлең шумақтары экранға назарыңыз. Жүріп келе жатасың, жүріп келе жатасың, былай-былай деген мындай өлең. Жүріп келе жатасың, жүріп келе жатасың, былай-былай. Жүріп келе жатасың. Мындай өлең кім айтуы мүмкін мына жерде? Жүріп келе жататын. Тағы бір әні бар екен. Осы орындаушының. Отырып келе жатасың, отырып келе жатасың, былай-былай деген. Қыздарға бас кетеді іші оны. Бас кетеді дейтін әнді кім айтады деп? Бас кетеді дегенді. Дәл. Ана Қазбек Құрайыштың ар жағы кім тұр? Калифорния. Калифорния. Фархат. Фархаттың өлеңі. Иә. Керемет. Соңынан ең соңғы өлең шумақтары. Қыс пен күз, жаз мен көктемнің қалай өзіңмен әр сәтінің өткен қыс пен күз. Мүмкін Құрайыш. Иә, Құрайыш. Қазбек Құрайыш, дұрыс қой, иә? Қазбек Құрайыш. Әдемі-әдемі қымбат көрермен. Жалпы Өмірқұл Айниязов келешекте жастармен дуэт айтып қалып жатса таңғалмаймыз. Бұйырса. Шығармашылығымен. Ағамыз трендте. Жақсы таныс. Қымбатты көрермен. Арнада шағын жарнама. Жарнамадан кейін немере тәтті ме, бала тәтті ме Өмірқұлдың өзі айтады. Алыстамаңыз. Қымбат көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгін біздің төрімізде Қазақстанның мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері әнші Өмірқұл Айниязов.
Руслантай жаңа бір ойын ойнатты ғой, әдемі ойын жастарға жақындату мақсатында. Сіздер жастардың шығармашылығын біле ме, білмей ме деген мақсатта ғой. Жалпы үлкен буын үнемі жастарға ренжіп жатады. Ой, мына әндері ән бе, сәндері сән бе деген секілді. Былай істейікші, осы бір атмосфераны жалғастырғым келіп отыр. Әділет қазір жастардың әртүрлі әндерін берсе, енді қазақ домбырасын шетелге шығарып тәрттеп жүрген Өмірқұл мырза, сіз домбыраңызды қолыңызға алсаңыз, сол әнді тыңдайсыз, мәтінін экран арқылы көрсетеміз және қазақы нақышта шықап. Терме қылып айтып беріңізші, терме қылып. Халық әніне салуға болады, термелетсек болады. Олай болса, Әділет, бірінші әнді қосып жіберсең. Бастан үксіз түнін, таңдар қайтады көпкен нұрын, мұңға уатып тақтарын түздің, ұқсап қал жүрекен үсіздің жапырағына. Рахмет! Маған бер оны жұбатыла, қадырың қабірге дей. Бұл енді қара кесек құраған гүл. Мәтіні міне тұр. Деп қойыңыздар. Тоңдырып тастаған өткен күнің, құрап солып қалды еккен гүлің. Өткен баста ұйқысыз түнің, таңдар қайда еді-ау төккен нұрын. Бұңға батып тағы да үміт үздің, ұқсап қалдау жүрегіне сіздің. Жапырағыңа құраған күздің, құлаған күздің. Маған бер оны жылытып алам, маған бер оны жылытып, жұбатып алам қадірлі қабірге дейін. Аяқ жаман екен. Аяқ жаман екен, қабірге дейін. Қадірлі қабірге дейін деп аяқталады ғой. Келесен. Кейде ұмытып кетіп өрім көп жағдайды, кейде жаным мен әуендерім баяндайды, кейде тілдерім айтуға да ұмтылмайды, кейде үнсіздік құтқарады көп жағдайды, кейде аяғыма кетеді ерекше бір биігі, сонда да жүрегім тұр мұңлы жайлы күйде, кейгезде қайтқым келеді үнсіз жалғыз үйге. Буындарын келтіреді, буындары қазіргі жастардың өлеңдері. Буындары дұрыс емес та бұл, қазіргі жастардың өлеңдері. Буыны кетті лақты ол тыңдамайды ғой. Иә. Қайда? Неге де келмейді? Өйде! Кейде ұмытып кете берем бұл жағдайды, кейде шынымен әуендерім баяндайды, кейде тілдерім айтуға ұмытпайды, кейде үнсіз қалғандарды жағдайды, кейде аяғыма кетеді бір биге, сонда да жүрегім тұр мұңлы жайды, кейгезде айтқым келеді үнсіз жалғыз, үнсіз қалдың тағы да үнсіз қалдың. Кішкене бірек сөздерін алып тастаса болады айтуға. Сүгірге салуға болады. Бірек сөздерін алып тастауға болады. Жалпы Өмірқұл Аясовтың орындауында кез келген ән мұңды естіп жатыр. Сіздерге де солай ма? Келесі. Естігеніңіз бар ма? Естімеп бұл өлеңді. Бұл енді жастар арасында өте кең танымал ән. Досы кенші, қателес бізді. Керемет. Халық әніне салып көрейін. Сол таспада махаббат масының, сол таспа менің дағы жастығым, сол таспада сондай жақсысың, көре берем сол керемет тарар айдем уақытты. Сақтап қойған бір түрін бақыттың ой,
кішкентайым қайда о, асықтың айна жеркелеген. Сен барда таспалар тек сақталған боп, сен барда таспада о, жатта балар. Деп аяғынан тұр кетесі. Браво! Тағы бір ән сұнып көрейік, соңған болсын. Сен үшін болсын қанша кейт, маған бәрі бәрі бір ақылың болса болды жеті. Кемшелегіңді санайдың, жігітің мачы мені мейс. Бейнінді жүз өзгертуге әрекет керек емес. Бәрі сенің қалуында емес, оған неге күрсінесің? Мейлі жоқ болса да мерседесің, жаныңда жүр сенің геркулесің. Бұл енді Аро деген бауырыңыз. Аро деген танымайды екен. Адай үйіне сөз шартсаған бұл Аро деген. Өзі тыңдайды. Шиелінің баласы қызылордалық. Төкпе термеге салып көрейін, бір тоқтаған жерден тоқтай беремін. Ой, жаным таңның керемет сен үшін болсын. Қанша кеттік маған бара бірдей болсын. Ақылың болса болды жетік. Кемшілігіңді санайтын мачо болсын. Бейнеңді жүз өзгерту әрекет керек емес. Бәрде сенің қалауыңда емес. Оған неге күрсінесің, мейлі жоқ болса да. Мерседесім жаныңда жүр сенің, ой, гугулетсің. Геркулес деген ол? Жақсы. Геркулес. Үлкен буын ағалар ренжиді ғой жастарға, біздің ән мен әуенді бұздыңдар деп. Олар да қазір сізді тыңдап отырып ренжитін шығар. Мынау әннің бітісін шығарды ғой деп. Ой, ренжіп көрсін. Жақсы. Айтпақшы, қымбатты көрермен, 2023 жылы Өмірқұл Айниязов ағамыздың шаңырағында өте жақсы жаңалықтар болды. Естіп жатырмыз, біліп жатырмыз, бірнеше уақыт, ұзақ уақыттан кейін әке атандыңыз, иә? 21 жылы қызды болдым, 21 жылдан кейін. Иә, 21 жылы, 21 жылдан кейін. Иә, одан кейін 3 жылға жетпей, осы 24-тің 1 январ күні ұлды болдым. Ата атандыңыз ғой. Келін алдым, ол 23-тің жазында, үлкен ұлым жа айттым, 21-ге келген кезде қызды болғанмын, Нұртуғаным 23 жасында осы жазда үйленді, бұйырса, немере күтіп отырмыз, Алла қаласа. Немере енді өмірге келді. Енді өмірге келді, бұйырса Алла жасын. Жақсы, қазақ айтады ғой, бала тәтті, бірақ немере одан да тәтті. Иә, Алла қаласа. Бұлай тәттілігі байқалып жатыр ма? Енді өздеріңіз білесіздер, менің жағдайым кішкене басқа шалау, өйткені неше жыл бала аңсап, күтіп жүріп, енді Алла маған 2 жыл салып, 2 нәресте берді. Әрине, мен қазір сол дейде жүрмін. Енді немере келгенін күтеміз. Әрине, немеренің орны бөлек деп ойлаймын, баладан кем болмайды деп ойлаймын. Құдаңыз құрдасыңыздай, құдағиыңыз сырласыңыздай болалып жатыр ма? Енді ауыл арасы алыс, Семейде ол кісілер. Сондықтан енді жақын тұрғандай араласа алып жатқан жоқпыз, бірақ телефон арқылы хабарласып жүрміз. Кеше мен ұлды болғанда келіп кетті, екеуі де араласып, менің ағайындармен бірге болып деген сияқты. Енді былай айтқан кезде арамыз алыс емес, 3-4 жас арамыз. Сондықтан былай айтқан кезде түсінігіміз де, ойымыз да бір жерден шығады деп ойлаймын. Замандастар. Жақсы. Анау, құданы құдай қосады деп жатты ғой, жалпы болмыстарыңыз келе ме? Енді ол кісі темір жол саласында істейді, менің әкем де темір жолдан пенсияға шыққан. Сондықтан темір жолшылар бізге алыс емес, бала күнімізден сол темір жолшыларды көріп өстік. Соларды қонақ қылып, солардың алдында өлең айтып өскен азаматпыз. Сондықтан маған темір жолшылар өзіміздің жүрегімізге жақын. Сондықтан енді былай айтқан кезде табиғатымыз да жаңа айтқандай барлығы бір-біріне келісіп. Сіздің келіншегіңіз Фарида ханым, жеңгеміз, өте өнерлі кісі, өте талантты кісі. Фарида жеңгемнің өнерін Өмірқұл өлтірді ме? Ойба. Сіздің тасаңызда қалып қойған жоқ па? Енді былай айтқан кезде ол күй саласына көп көңіл бөлді.
соның өзінде де сахнаға емес, жалпы балаларды оқытуға, сол кішкентай балалармен жұмыс істеуге икемі көбірек болды. Мүмкін менің карьерам дейміз ба, менің сахнадағы аяқ алыстарым оныкіне мүмкін жаңағы көрінгендей болғаннан кейін мүмкін өзін артқа қалдыруы да мүмкін деп ойлаймын. Әйтпесе бір адамдай, бір қазақтай айтатын дауысы да өнері бар, бірақ ол кісі енді солай шешкен шығар. Осы Өмірқұл сахнаға шығып жүр, соны қолпаштайық, соны көтермелейік деп. Келешекте дуэт айтуларыңыз мүмкін бе? Негізі ол кісіге баяғыда уәде берген, бір рет сахнаға шығарам бұйырса деп. Ол әлі өзінің дауысын студияда естіп көргісі келіп жүр. Сақтап жүр ма? Иә, күтіп жүр. Бұйырса мүмкін. Мені Жанатбек пен Айнұр жеңгеміздің жаңағы неге шақырған, осы отбасылық бір проект бар осы Алматыда, соған бір жеңгемізбен өлең айтсаңызшы деп, ол кезде кішкене қойыңыздар, енді кішкене енді бұл кісіні шығармай ақ қояйық деп жүргенмін. Мүмкін кішкене балалар есейгеннен кейін арман орындауға болатын шығар деп ойлаймын. Жалпы отасқандарыңызға бірнеше жыл болды. Мынау өзі отбасылық белестер болады ғой, 5 жылдық белес, 10 жылдық, 15 жылдық, 20 жылдық деген секілді. Әр белестің бақытты сәтіне тоқталайықшы. 25 жыл бұйырса осы жазда болады. 99 жылы үйленгенбіз. Бірінші 5 жылдық мүмкін біздің Талдықорғанға барып, өзіміздің пәтерімізді алып, сол 4-5 жыл ғана біздің үйленген уақытымыз болды. 5 жылдық белес бір үй. Иә. 10 жылдық белес. 2010 жылы мен Алматыға қайта көшіп келдім. Қайтадан үлкен сахнаға белсене кіріскен уақытым, өйткені мен 11 жылы концерт қойдым. 15 жылдық белес. Көп жетістіктер болып жатыр ғой, былайынша шақ. Одан кейін Алматыда квартирамыз болды, алдық. Одан үлкен үй салдым мен. Олардың бәрі жанұялық жетістіктер шығар деп ойлаймын. Ең үлкен жетістігіміз ол біздің Айсезім 21 жылдан кейін. Тамаша. Бақытты отбасының формуласы не? Ол бір-бірін сыйлау, бір-бірін бағалау. Біздің жанұямызда үлкен, не деп айтамыз, оны депрессия десек те, күйзеліс, ол біздің ұзақ уақыт балалы болмауымыз, Нұртуғаннан кейін әрине. Бірақ біз Нұртуған жұрттар, енді құдай сақтасын, 4-5 баласымен ажырасып кетіп жатқан адамдар, семьялар бар ғой. Біз бір баланың өзін ондайға қимадық. Ондай болуы мүмкін емес деген менде сондай болды да. Сондықтан Алладан тілеп, оған әрекет қылып, емделіп деген сияқты, сонымен біздің 21 жылымыз өтіп кеткенін біз білмей қалдық. Сіз шаштараз ауыстырмағаныңызға қанша уақыт болды? Енді былай айтқан кезде шаштараздар ауысып тұрады, бірақ прическа ауыспайды. Менің жас кезімдегі прическамды көрген шығарсыздар, ол бұдан кішкене басқаша болған. Сол 2003-2004 жылдары осы ұзын шаш сәнге айнала бастады. Сол кезде сахнада жүрген осы Ақылбек Жеменей, Құрмаш Маханов сияқты, сол Өмірқұлай Ниязов, сол бері қарай Еркін Нұржанов сияқты балалардың шашы бір-біріне ұқсайтын, сол әлі күнге дейін біз содан әлі шатыстырып келатыр. Бір жеге барсаң Құрмашсың ба, бір жеге барсаң Ақылбексің ба деп сондай әлі. Артыңыздан қарағанда Құрмаш екен деп қалады. Көрейікші қазір, қымбат көрермен, Өмірқұл Айназовтың бірнеше суреттерін ұсынайық. Мынау жақындағы кішкене көтерген тағы вариант. Келесі. Мынау қазіргідей, бұл да біраз Нұртуған жастау мына жерде. Келесі. Өзгермейтін шаш үлгісі. Енді қымбат көрермен, мен Қайрат екеуміз. Біз қазір өзгертіп көрдік. Қалай болады екен? Бәріміз бірге тамашалайық. Егер Өмірқұл мырза өзгерсе, қалай болады? Одай ма қалай? Көңілден шығып жатыр. Жоқ, келмейді. Бұл қалдырмаймыз ғой, бұл нұсқа. Бұл келмейді. Қазақ па басқа? Енді образ имидж іздеуге кірістік. Басқыптың шашау деймін. Қазақ па басқа деп айтамын. Келесі. Нуканың шашы. Корейстен де. Но жарасады сізге? Нукаға болады. Сізге болмайды. Келесі. Келмейді ау. Трамптың шашы ма ол, кімнің шашы? Бұл да келмейді ғой, ә? Келмейді. Көрейік. Ооо, керемет танысты. Осындағы қояр еді.
Осы шашы. Осы шаш ұнайды маған. Джей-Зидің шашы. Концертте жаңа образ көріп қалсаңыздар, таң қалмаңыздар. Келесі. Қораз. Бұлай бола ма? Қораздың шашы. Жараса ма? Тағы қандай нұсқалар бар? О, мына ұнайды. Орыстар бір болады ғой, гитара ойнап тұрған, осы барабандар ұрып тұрған, солардың. Былай ма? Иә, шаштары маған ұнайды. Жақсы. Бір нұсқа таптық. Қымбат көрермен, арнада шағын жарнама. Жарнамадан кейін біз ораламыз. Өмірқұл мырзаның есінде қалатын ерекше ойынды бірге көрейік. Қымбат көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгін біздің төрімізде Қазақстанның мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері, әнші Өмірқұл Айниязов. Әнмен әрлейтін әділет және сіздерге айтарым бар айдары арқылы танымал Руслан Тай. Кезек сізде. Әзілің жараса, атаң мен ойнады қазақ. Өмір қолыса менің ағам, сонықтан сізбен шамалы әзілдесін келіп тұр. Қарсы емессіз ғой? Көр. Көр. Қалай сіздер қалайсыздар? Бір шапалақтайық. Естеріңізде ма? Димаш Құдайбергеновке кезінде Ренат Зайтов үлкен сын айтты ғой. Естеріңізде ма? Мына әндерің дұрыс емес. Дауысың қыздардікіндей. Мұндай әндер көйік бекті тоқтату керек деп. Димаш молодец, оны тыңдаған жоқ. Егер Димаш оны тыңдап, өзінің өнерін қойып, тойға кетіп қалса, 15 жылдан кейін түрі осындай болатын еді. Әлемге әйгілі актер Морган Фриман 40-тан асқан кезде 43 жасында ең бірінші голливудтық фильмге түсіп, әлемдік жұлдыз болып кеткен. Британдық комик Рикки Джефферс 43 жасында «Офис» деген киноға түсіп, әлемдік жұлдыз болып кеткен. Өмір құлағамыз 43 жасында гендер пати жасаған. Жаңалыққа шықты ғой, мен ген пати жасағанмын. Иә, жұлдыз болып кеттім. Халықтың бәрі шулады. Жаңалық шулады ғой. Ресми дерек 2022 жылдан бері өмір құлағамыз мал шаруашылығымен айналысады екен. 5-6 жылқысы бар дейді. Бұл ресми дерек. Мен онда техникамен айналсам, себебі үйде 5-6 телефон жатыр. Мені сол өмір құлаға тілеңіз, үлкен рахмет, өзім қатты сыйлаймын сізді. Қошамет, браво! Руслан Тай! Айтпақшы, қалжыңға қалайсыз жалпы, қалжыңды қабылдауыңыз? Енді өзім қатты қабылдай береміз енді. Несімен, және ретімен жарасып қалжыңдап атса. Енді өзім қатты біреумен енді қалжың айта беремін деп айта алмаймын. Сосын енді ретсіз күле бергенді онша жақсы көрмеймін. Біздің әртістер кейбір кезде әртіс екенмін деп болмашы нәрсеге күліп, болмайтын нәрсені бір әңгіме қылып атады да, мен кішкене ол жағынан кішкене нерім жоқ. Әрине күлкілі болса, орынды болса болады. Содан кейін кез келген адамның бір әзілі жарасатын, оған айтқан әзіліне ол ренжімейтін, ол айтқан әзілге өзі де ренжімейтін бір құрдасы болады. Бір-бірін кәдімгі сыртынан қарап жатсаңыз, сыбап жатады, аямайды. Сондай бір досыңыз бар ма? Әзіліңіз жарасады. Енді мен өзім достарыммен қатты қалжыңдаса бермеймін. Бірақ мына кім көрінген жерде Қайрат енді бәрімен ойнай береді ғой. Менмен де ерекше ойнап жүреді осы Қайрат Әділгерей. Отырыстарда біз жанұямызбен жақсы араласамыз. Інім ретінде, аға дос ретінде мен қалжыңдасып, сөйтіп әңгімелерді көп айтып жүреді. Негізі концерттен ойда бар. Өткенде менің баламның тойын Қайрат жүргізген. Сол жерде де көп қалжыңдар айтып, осы Инстаграмда сол хит болып жатқан. Кеше айтқам, Жанатбектен мен туралы көп қалжыңдар айтады. Бұрын енді бірге гастрольде көп болдық сол нәрселерді. Сол ойлағанбыз, концерттің ортасында мүмкін екеуің шығып, кішкене қалжыңдар қосуға болатын шығар деп. Мүмкін. Енді бұлай өзім қатты біреумен қалжыңдасам деп айта алмаймын. Жігіттер уақытына нет жарасымды қалжың айтып атса қарсылығым жоқ. Жақсы. Бір шай, бір шай.
сіздің әдемі әніңіз, және сіз енді бордақылап ет сататыңыз бар. Ет жейсіңдер ме деген ән қашан шығады? Біраз ондай ән жазбаймыз. Бірақ жылқыға байланысты, көкпарға байланысты, мынау бәйгеге байланысты бір жақсы ән таба алмай жүрмін. Негізі жазу керек деп ойлаймын. Жылқы ат спорты туралы. Ат жақсы, көкпар туралы. Көбі сізді Жетісудың жігіті деп ойлайды. 24 жыл болды. Мен Алматы облысы Сүйінбай атындағы филармонияда жұмыс жасаймын. 20 жыл Талдықорғанда тұрып жасадық. Осы 2 жыл болды Қонаевқа көшіп келдік. Облыспен бірге. Өмірқұлдың өнерінің өсуіне Жетісудың елі, Жетісудың жері қалай әсер етті? Әрине, Талдықорған мен үшін ерекше қала, ерекше менің екінші ауылым деуге болады. Ал творчествома келетін болсақ, Алматы облысы Сүйінбай атындағы филармониясы және Алматы облысының әкімдігінің менің репертуарыма, менің өнеріме деген әсері өте жоғары. Сондықтан сіздер көріп жүрген 20 жылдан бері тігіліп жүрген костюмдердің басым көпшілігі болсын, Алматыда өткен концертім болсын, Астанада өткен концертім болсын, бүгінгі болайын деп атқан концерттің барлығы осы Алматы облыстық әкімдігінің қолдауымен, басым қолдауымен өтеді. Сондықтан мен Жетісуға да, Алматы облысына да рахмет айтқым келеді. Бағыт бағдар берген, ұстамыңызды қалыптастырған ұстазыңыз кім? Енді мен өзім бас ұстазым ретінде консерваторияда бітірген дәстүрлі ән класынан бітіріп, Сәуле Жампейісова қазақтың біртуар әншісі деп айтсақ артық емес шығар. Сәуле апамды бас ұстазым деп санаймын. Әрине, өмірде ұстазымыз кездесіп келе жатыр, әлде үйреніп келе жатырмыз. Атап айтсақ, былай қарасақ, эстрада маған көп көмектескен ол Бейбіт Оралұлы, менің әкем, ұстазым деп айтуға болады. Ал филармониядағы Ұлжан Айнақұлова сияқты, Қанат Айткүл Құдайбергеновтер сияқты, тағы да сол сияқты үлкен Гүлзия тәтелеріміз бар. Сондай біз қара өскен алдыңғы буын аға апаларымыздың барлығын ұстаз тұтамыз. Өзіңіз ұстаз бола алдыңыз ба? Әрине, осы концертте мені ұстаз тұтқан 3-4 проект өнер көрсететін болады. Ол Ерсейіт Әлиев қазір таңда Алатау дәстүрлі театрында қызмет жасап жүр. Жырау актер ретінде Ерсейіттің өлеңін тыңдайтын болады. Және өзімнің ауылдасым тағы да Әлімжан Кеңес деген жігіт қазір халықтың бір сүйіспеншілігіне бөленіп жүрген жас әншілердің бірі. Олар да мені аға тұтып, ұстаз тұтып өсіп келе жатқан балалар. Солар өнер көрсетеді. Және Жұлдызбек пен Өмірсерік деген тағы бір інілерім бар. Сондай таңдап алған 2-3 проект өнер көрсететін болады. Тамаша. Өмірқұл жолы болғыш жігіт пе? Әрине. Мен өнерде де, өмірде де өте жолы болған адаммын деп есептеймін. Өйткені менің репертуарым, Құдайға шүкір, 20 жылдан аса сұраныста деп айтуға болады. Ал өмір, жаңа айтқандай, Айсонимен, Айсұлтанмен толығып жатқан кезде неге мен не болмауым керек? Жақсы. Қымбатты көрермен, өмірде жолы болған Өмірқұлдың хабарлайық бағдарламасының ойынында жолы бола ма? Көрейік, тамашалайық. Өмірқұл Мұрза ортаға, қадірлі көрермен, Руслан Тай. Ау, Аман Мұрза. Бұл ойынды шөміз ойнаймыз. Шағын шарты бұлай. Отырамыз, түстерді таңдаймыз. Егер сол таңдаған түс сіздің төбеңіздегі түспен сәйкес келсе, шар жарылмайды. Сіз таңдаған түс төбеңізде тұрған түспен сәйкеспей қалса, онда шар жарылады. Олай болса, бірден мысал болып отыра салмадыңыз ба, Аман Мырза? Жоқ, біз қонақты сыйлаған халықпыз. Өмірқұл Мырзадан бастаймыз. Ал, қымбатты көрермен, біз іске кірістік. Өмірқұл Мырза жолы болғыш жігіт пе? Көрейік, қызғылт, күлгін, сары. Қай түсті таңдайсыз? Қай түсті мен ұстап тұрмын, Өмірқұл аға. Сол түсті тура тапсаңыз, судан аман қаласыз.
Мәссаған. Мені таңғалдырып жатыр. Енді мен інімді сыйлаған адам бол қой. Келесі кезекті Руслан тайға берем. Екіні. Ал келіңіз. Мен ұстап тұрам ба? Енді сіз ұстап тұрасыз. Ал кет, жақындадыңыз. Қай түсті таңдайыңыз, Руслан тай? Сары дей салай, қызық болсын. Олай болса, ойында жалғастырамыз. Келесі кезекте бізде Аман Мырза. Аман Мырза, қалай дайынсыз ба? Мен қорқып отырым қазір. Қорқпаңыз. Өмір құлаға. Кеттік. Көрермендер көмектесу жоғынан. Қандай түс? Күлгін. Дұрыс. Екінші айналым. Өмір құл мұрза. Бірінші айналымнан Өмір құл мұрза екеуіміз аман өттік. Енді екінші айналымда Өмір құл мұрза бастайды. Сонымен төбеңізде тұрған түс қандай? Браво! Мәссаған. Не деген жолы болғыш азамат. Руслан тай тағы айналып алдымызға келді. Өмір құл мырза. Жаңа сізді әзілмен сойып салды ғой. Аямаңыз. Сонымен төбеңде тұрған түс қандай? Қызғылт. Кешірші. Мына үлкен кісілерге көмектесу жоғынан айналайындар, істемеңдер өте. Мына көріп отырмын бәрің. Енді менің кезегім бе? Кет, Каман мырза, отырыңыз. Жақсы шомылып алуыңызға тілектеспін. Мұрқылаға бір түсті қойыңыз төбесіне. Көмектеспейміз. Олай болса, Аман мырза, қандай түс сіздің басыңызды ілініп тұр? Тәуекел. Өмір құл мырзаға қошемет. Ауырып қапты. Сонымен төбемізде сақтамайтын шығар. Браво! Бар, бар, бар. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. А, сіз бе? Руслан тай тағы да шомыла ма, шомылмай ма? Көрейік. Бәрі де өз қолында. Бәрі де өз қолында, сар бола қойсын. Браво! Тамаша! Мә. Аман мырза, құрметті апалар мен әпшелер, көмектеспеңіздер, дым да жоқ, соңғы айналым, Аман мырза да шомылып алсын. Көмектеспеңіздер, қызық болсын. Бұл түс қандай, Аман мырза? Қымбат көрермен, бүгін біздің төрімізде қонақта болған Қазақстанның мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері Өмір құл Айниязов! Ақыр! Әнмен әрлеген әтлет, әртесім Руслан тай, және Аман тасыған, көрермен өзіңе асыған.